Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Бір күн ұрыс болған үйден 40 күндік ырыс кетеді деген бабаларымыз дау жанжалдың жақсылыққа алып бармайтындығын меңзеген. Бүгінгі уақыт қоғамда ұрыс керіс көбейетін болса, ол қоғамнан, ол жанұядан береке қашады екен. Ал сол ұрыс керісті, дау жанжалды сейілтетін ол бітімгерлер. Сонымен бүгінгі тақырыбымыз бітім береке шақырады деп аталады. Құрметті телекөрермендер, осы тақырыпқа байланысты қосар ой айтар пікірлеріңіз болса, дәл қазір тікелей эфиріміздің төмендегі телефондарына хабарласуларыңызға болады. Ал студияға шақырылған қонақтармен таныстырып өтсек, Алматы қаласы Әскер Ата мешітінің бас имамы Ержан Назарбек мырза және Қазақстан медиаторлар қауымдастығының бас директоры, жаттықтырушы медиатор Жандилдә Әжіғалиұлы. Ассаламу алейкум, қош келдіңіздер. Алғашқы сұрақ, Ержан, өзіңізге қойсақ, жалпы бітімгершіліктің екі ортаны жарастырудың бүгінгі қоғамда рөлі, маңызы қандай? Бітімгершілік дінімізде бұны ислах деп айтады, кісі арасын жарастыру. Бұл қоғам үшін өте бір маңызды, керекті іс. Сол екені бұл іс отбасы арасында да болуы мүмкін, бұл көрші арасында да болуы мүмкін, ағайын туыс арасында болуы мүмкін, бұл бір қызметтес адамдардың арасында да болуы мүмкін, әртүрлі дауламай. Сол үшін дінімізде бұның қай түріне болсын жарастыру мақсатында Құранда айтады, ас-сулху хайр дейді. Яғни олардың арасын жарастыру жақсылық дейді. Оны қандай түрмен болсын, екісінің арасын жарастыру, олардың арасын бітімгершілікке келтіру, бұл ең бір хайырлы іс деген. Бұл іске кейде дінімізде рұқсат етілмеген нәрсе өтірік айту болатын болса да, тіпті осы өтіріктің ішіндегі жалғандық болмайды дейді, кімнің арасы адамдардың арасын жарастырған болатын болса дейді. Сол кезде өтірік айту болады. Сол кезде өтірік болғанда екі адамның арасын жарастыру мақсатында айтылатын өтірік. Сол жерде екеуіне тиісті бір-біріне бітістіруге айтылатын бір өтірік, бұл өтірікке жатпайды деген екен. Жанділдаға жалпы бітімгершілік деп жатырмыз. Осы бітімгершілік институты қазақ қоғамында сонау қазақ хандығынан да бұрын болған секілді. Өйткені билеріміздің, батырларымыздың қаншама дау жанжалдар шешіп жатқанымыз білеміз. Сол билер институтының, алқа билер институтының өміршеңдігі қай кезге дейін жалғасты? Ол өзінің уақытында өзін қаншалықты ақтады деп ойлайсыз? Негізі сол өзіңіз айтқандай, алқа билер институтының арқасында елімізде, осы кең байтақ қазақ даласында, Орта Азияда түрмелер абақты деген, түрме абақты деген болмаған. Сол алқа билердің көмегімен кез келген жанжал шықсын, кез келген дау шықсын, отбасы дауынан бастап күрделі дауларға шейін сол жаңа тұлғалардың көмегімен реттеліп отырған. Олардың көмегінің несі тиімділік жағы өте зор. Соның арқасында еліміз, халқымыз сол 18-ші ғасырға дейінгі империяға ауысқанға дейін сол алқа билер институтының соған сүйене отыра көп деген даудамайлар даже нетпей атып ұшқындамай тұрып өз ретін тауып отырған. Өте жақсы. Сондай-ақ осы даудамайды шешудің бір жаңа жетілген үлгісі ретінде осы медиация институты деген көбірек айтыла бастады, құлағымызға көбірек шалына бастады. Осы билер институтының аты медиация деп өзгерілді, ал заты да өзгерді ма? Иә, ол жерде бұрын соңды алқа билер өздерінің жұмыстарында кеңес беріп, ақыл кеңес беріп, шешім жолдарын айтып, шешіп отырған болса, медиацияда медиаторлар, олар сол жаңағы ағамыз айтып кеткендей, дауласушыларды өз дауларын өздері қолына, өз қолымен реттеу үшін соған ықпалын тигізеді. Ол жерде бір ғана осы айырмашылығы, билер шешетін болса, медиатор шешпейді, медиатор көмектеседі. Көмектеседі, и шешу жолдарына ықпалын тегізіп, сол жолдарға алып келіп салады дауласушыларды. Бүгінде осы медиация сияқты институтқа бүгінгі қоғам қаншалықты мұқтаж деп ойлайсыз? Әзір уақытта бұрынғы жаңағыдай би ақсақалдарымыздың қазір орны жоқ. Осы орайда қазіргі кезде осы шаруаны мен ойлаймын, осы ағаларымыз және де осы мешіт имамдары орындап жатыр деп ойлаймын. Өйткені көп жағдайда халық өзінің арасындағы шиеленіскен нәрселерді соның шешім тапқысы келеді. Қайта сол жақындасуға қалайды. Қай орта болсын, өзінің арасын қайтып татуластыруға, бітімгершілікке келуін қалайды. Бірақ сол жерде осының орнын іздейді. Көбінде осы мешітке келіп жатады, ағаларымызға да осы нәрсе келіп жатады деп ойлаймын.
осы хабарды жасау барысында медиация сөзі латын тілінен аударғанда бітімгер деген мағынаны білдіретіндігін тауып жатырмыз. Яғни бітімгерлік қазаққа жат ұғым болмаған деп айтып жатырмыз ғой. Ержан, қалай ойлайсыз, бүгінгі уақытта көп деген дау-дамайлар неден туындап жатады? Қандай бір себептер негіз болып жатады оларға? Бірінші, бұл дүниеге байланысты болуы мүмкін. Ортадағы жаңағы келісе алмай қалған дүниеге байланысты болуы мүмкін. Не болмаса жаңағы иманын алыстау болғаннан болады. Өйткені бұл иманды ортада бұл нәрсе болмас еді. Өйткені мұсылман адам бірінші жақындасы отырсады. Алла Тағала Құранда айтты, мұсылмандар бір-біріне бауыр дейді. Олай болса араларын жарастырсын деген. Сол себепті мұсылман тек қана жарасуға жол іздейді. Пайғамбарымыздың хадистерінде де келеді, әрбір адам таңертең тұрған кезде әр буыны таңертең сау болған үшін әрбір буына садақа беруі уәжіп болады дейді. Соның бірі әрбір садақаның жолдары бар, соның бірі адамдардың арасын татуластыру дейді, бір-бірінің арасын жақындастыру. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам уақытында бір екі кісі келеді пайғамбарымызға, келіп өзінің арасындағы жаңағы бір дауды шешу үшін келеді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам олардың сөзін тыңдап болғаннан кейін айтады, мен де сендер сияқты адаммын дейді. Сенің бірің жаңағы сөз шешендігіңмен сөзіңді өткізіп, мен сенің еншіңе шешіп беруім мүмкін дейді. Ал шын мәнінде Алланың алдында әр нәрсе әділ шешіледі дейді. Бұл неде дұрыс шешілмегенмен де Алланың алдында сендер әр нәрсе әділ шешіледі. Сол кезде жаңа екі кісі де бұл зат менікі емес дейді, ана кісі дейді менікі емес дейді. Сонан кейін барып пайғамбар айтады, өздерің татуласып ортақ қылып шешіп алыңдар деп айтады. Қарап отырсақ, егер біз шынында ақыретімізді ойлайтын болсақ, мына дүниедегі жаңағы шешілейін деп жатқан дүниеміз ертең ақыретте бұл шынында бізге адал болмаса, оның бұл дүниеде берекесі болмайтынын білеміз. Сол себепті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, мына қолдарында динар дирхам бар кезде өз араларындағы мәселені шешіп алыңдар, өйткені ақыретке барған кезде динар дирхам болмайды дейді. Яғни бұл дүниедегі әрбір алыс беріс бұның бәрі ертең есебі болатындығы. Мұсылман адам бұны білгеннен кейін еш уақытта жаңағыдай біреудің дүниесін өзіне еншілеп алмайды. Ал қазіргі уақытта осы болып жатқан нәрсенің бәрі қарап отырса, осы дүние мақсатында болып жатады. Жаңа арамдықпен, қулықпен айтып, жаңа өзіне жаңа еншілеп алғысы келеді. Менікі дұрыс деп, жаңа сол жерде өзіңі дұрыс болмаса да, әйтеуір ортақ адамдар салып, соны өзіне еншілеп алғысы келеді. Ал егер ақыретін білген адам болатын болса, бұл нәрселер болмас еді. Сол дау жанжалдар туылғанда адам ашуға ашу шақырып, бір кере қарап пікір жаңа шешім қабылдап қою мүмкін ғой, екі жаққа да кері деген сияқты. Алғашқы телефон бар екен, рұқсат болса қоссақ. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Менің бір сұрағым, мына бүгінгі күнде келгенді естіп отырмын. Осы баламның туысқандарына бір қатты ренжіп қалғаны бар, енді соны қалай жарастырамын десем, балам оған құлық танытпайды, қалай істесем болады? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Негізі медиаторға жүгінген кезде, жүгінуге де болады бұл жағдайда, жүгінген кезде медиаторды таңдайды. Бұрынғы билер таңдағанда медиаторлар да таңдайды. Медиаторлар тағайындалмайды, оларды дауда жүгіндер, немесе сол дауға жаңағы апамыз сықылды. Сол дауда реттесе екен, осылар осымен осы бір шешімге келсе екен деген тұлға медиаторды таңдап, сосын медиатор жұмысын бастайды. Тараптармен кездесу ұйымдастырады, басынан аяғынша медиация рәсімі құпия. Сосын тараптарға мүмкіншілік береді өздерінің өз қолдарымен реттеуге. Дауда жүргендіктен ол тараптар өз дауды ішінен біліп отырады. Сондықтан олардың әрқайсысының өзінде шығу жолдары бар. Медиатор сол шығу жолдарды ұсынбай ма медиатордың өзі? Ұсынбайды. Ештеңе ұсынбайды. Медиатор ұсынбайды, бірақ адамның денесінде бағынбайтын бірнеше орган бар, соның бірі ми екен. Сол миымен жаңағы отырғандарды басқара отыра, солардың миына бізде көптеген технология қолданылады, шығу жолдарын салады. Соларға шығу жолдарын жеткізеді, ағыз айтқандай. Сосын сол шығу жолдарын дауласушылар сол өздері өзара отырып талқылайды. Сөйтіп өзара шығу жолын табады. Негізі келіспеушілік жаңағы осы алдыңғы сұрақтар сұрағыңызда да болды. Келіспеушілік өмірде көп болады екен, себебі біз әрқайсымыз әртүрлі. Ғалымдар айтады екен, өмірде екі бірдей тамшы да болмайды. Егер оны микроскоппен қарасақ, құрамы әртүрлі болуы мүмкін. Микро-микро неге таразға салып қараса, салмағы әртүрлі болуы мүмкін. Былай сырттан қарағанда ұқсайды. Сол сықылды біздер де. Бір-бірімізге ұқсаймыз, алайда құндылығымыз, әрқайсымыз, тәрбиеміз, шыққан ортамыз әртүрлі болғандықтан кейін, болғандықтан келіспеушілік көп кездеседі екен. Жаңағы апамыздың айтып отырғандай, біз туыстықтың қадірін білмей жатамыз. Бұл
Ата-ана мен туысты біз таңдап алмаймыз. Алла Тағала біздің тағдырымызға жазады. Ол жақсы болсын, жаман болсын, ол бізге Алла Тағала тағдырымызға береді. Ал бізге Алла Тағаланың сұрайтын нәрсе, оларға жақсылық жасап, оларды әрдайым қарым-қатынаста болу. Өйткені Алла Тағала мен туысты қарым-қатынасты өзінің есімінен есімдес қылдым дейді. Яғни араб тілінде туысты қарым-қатынас деген рахим деген сөз. Алла Тағаланда рахим деген есім бар. Яғни Алла Тағала кешірімді, рахымды дейді. Кімде-кім осы араларында осы рахым болмаса, яғни туыс қарым-қатынас болмаса, мен де олардан рахымды өзем деген. Сол себепті біз туыспен араз болуымыз мұсылманға адал болмайды. Қандай туыс болсын, ол жаман туыс болсын, ол бізге жаңағы дұшпандық ойлап тұрса да, біз оған туыстық мәмілемізді жасауымыз керек, арамызды үзбеуіміз керек. Пайғамбарымыз хадистерінде келеді, әрбір дүйсенбі мен бейсенбі күні кісінің істеген сауабы малдарының барлығы Алла тарапына көтеріледі. Соның ішінде кімде-кім Аллаға құлшылығында ортақ қоспаған адамның барлығын күнәсі кешіріледі дейді. Бірақ соның ішінде туыстың арасында, адамдардың арасындағы жаңағы араз болған адамдарды Алла Тағала қойып қояды екен. Олар қашан татуласқанша олардың күте тұрыңдар деп айтады екен. Сол себепті мұсылман адам егер ақыретін ойласа, Алланың рахымын үміт ететін болса, қандай туыспен болсын, оған жақындасуға, онымен татуласуға жол іздейді. Өте жақсы. Жанділдаға жалпы медиация институты туралы тағы бірер тоқталып айта өтсеңіз тарқатып. Бұл жалпы әлемде қай кезде пайда болған, елімізге қай жылдан бастап келді, бүгінгі күні қанша дайын медиатор бар сіздің шәкірттеріңіз яғни. Осы жөнінде ақпар беріп өтсеңіз. Негізі бұл медиация заңы 2011 жылы қабылданып, елбасы қол қойып 28 қаңтарда 5 тамызда күшіне енді. Біз Қазақстан мемлекеті ТМД елдерінің ішінде ең бірінші елдердің қатарына жатамыз. Себебі біздің алдымызда алғашқы болып ендірдік. Алғашқылардың бірі болып. Бізден жарты жыл бұрын Ресей енгізді, оның алдында Молдова енгізді, оның алдында Армения енгізілді. Сосын Қазақстанда қолға алынды. Тағы бір айтып кететін нәрсе, мен өзім жиі-жиі кездесуде боламын шетелдерде осы ТМД мемлекетінің экономикалық сотының арашасы болғандықтан сол жақта көп кездесеміз өзіміздің серіктестерімізбен жаңағы көрші елдерден. Солар біздің елімізге қызығушылықпен қарайды. Бізде медиацияға деген өте жақсы қолдаулар көп көрсетіліп жатыр. Үкімет тарапынан, елбасы тарапынан көптеген қолдаулар көрсетіліп жатыр. Сол қолдаулардың бірі осы үстіміздегі жылдың Ақпаннан бастап жоғарғы сот тарапынан сотқа дейінгі медиация деген пилоттық жоба іске қосылды. Сол пилоттық жоба жүргізіліп жатыр, іске асылып жатыр. Сол жобаның форматында кез келген тұлға 8 түрлі дау қарастырылған сол жобада. Сол жоба сол 8 түрлі дауға қатысушы кез келген тұлға өзінің арыз шағымымен, өтінішімен, талап арызымен сотқа келген кезде оған бірден бірінші күннен бастап медиация ұсынылады. Медиаторлар бірінші арыз тапсырған моменттен бастап медиаторлар жұмыстарын бастай алады. Екі жанжалдасушы тарап өздерінің арыздарын алып келген жағдайда сот айтады ғой, бұны сотқа жеткізбей-ақ осы медиация арқылы шешсеңіздер қайтеді деп мүмкіндік береді. Ұсынады. Сосын тараптар медиаторды таңдаған тараптар әрі қарай уже рәсімге қатысып, әрі қарай уже жүре береді. Негізі осы жерде тағы бір айтып кететін нәрсе, кей жерде өткенде бір үлкен осындай бір үлкен телеарнада болдым. Сол жерде үш бірдей баланың анасы студияда отырды. Үшеуінің де баласын несін баланы үшеуінің де ортақ баласын күйеулер алып кеткен. Үш әйел отыр, үшеуінің де баласын күйеулер алып кеткен. Біреуі сотпен алған, қалған екеуі немен алған. Түнде келіп алып кеткен машинасын алып кеткен ортақ баласын. Сол кезде мен сұрақ қойдым жаңағы қонақтарға. Сіздер осы Қазақстанда 4 жылдың көлемі медиация институты бар, медиатор деген тұлға бар. Осындай келіспеушіліктеріңізді медиация рәсімі барысында баланың әкесімен ақылдаса отыра шеше алатын едіңіздер ғой деген кезде бір тұлға, бір әйел адам айтады қонақ. Мен білемін дейді, мен барғым келді медиацияға, бірақ күйеуім барғысы келген жоқ дейді. Осы жерде айтып кететін бір жайт, медиатордың жұмысы басталады, сол келіспеушілікте жүрген тараптардың біреуі немесе өкілі келген кезде медиатордың жұмысы басталады. Екеуі келу шарт емес қой сонда? Екеуі келу шарт. Қалғанымен уже келіссөз жүргізу уже медиатордың өзінің құзыреті. Ол медиатор келіссөз жүргізе алатын маман, медиатор сөйлесуді ұйымдастыра алатын маман, медиатор адамды көзін жеткізе алатын, яғни кездесу барысында
медиацияға сендіре алатын тұлға медиатор. Артықшылығын айтып, сотта бәленбай уақыт кетеді, айлап уақыт кетеді, а медиацияда бірнеше сағат кетеді деген сықылды. Сөйтіп артықшылығын айтып, тараптар шақыру, бәрін ортақ кездесуге жинау, ол медиатордың жұмысы. Өте жақсы. Бүгінгі таңда елімізде қанша медиатор бар деп айтуға болады? Бүгінгі таңда елімізде 60-тан 60-қа жуық ұйым бар, медиаторлық ұйым. Екі бірдей ассоциация бар, бірін мен басқарып отырмын, Қазақстан медиатор қауымдастығы. Сосын тағы бір Европалық медиаторлар, кәсіби медиаторлар палатасы деген ассоциация бар. Қалғанының бәрі ұйымдар. Жақсы, рахмет. Ержан, жалпы имамдарды қарап отырсақ, олардың өзі де сол медиаторлардың рөлін атқарып отырған сияқты болып елестетеді маған. Жанділдаға келсем екен, қазір айта жатар. Сіздерге көбіне осы жалпақ жұртшылық қандай даулармен келіп жатады? Бір-екі мысал келтіріп өтсеңіз. Көбінде жаңағы отбасы арасындағы аразасу болып жатады. Екі ара келісе алмай, не жаңағыдай келін енесімен сыйыса алмай, не болмаса жаңағы ортадағы қаражаттың жетіспеушілігінен, тіпті сондай болып жатады, тіпті кісі қайтқан кезде бір үйді бөлісе алмай жатқан жағдайда да имам шақырып жатады. Мұрагерлікке байланысты. Мұрагерлікке байланысты шақырып жататын кезде. Енді көп әртүрлі, кейбіреулер сауда мақсатымен келеді. Жаңағы ортадағы жаңағы алыс-берістің қарызын өтемей жатқандығы. Сіздер мысалы қандай даулардың шешілуіне тікелей мұрындық болып ықпал еттіңіздер, соны бір-екі мысал келтіре аласыз ба? Біздер біреудің жаңағы ісін шешіп бере алмаймыз. Біз жаза қолданушы не болмаса біреуге бір жаза беруші мекеме емеспіз. Біз тек қана иманды жағынан, ақыреті жағынан айтамыз. Сол себепті отбасы мәселесіндегі жарасымдық жайында айтамыз. Қарыз мәселесіндегі қарызды қайтару, қарызды кешіре тұру, уақытын создыра тұрудың қаншалықты сауабы екені, қарызды дер кезінде қайтарып берудің сауабы екені, қарыз берудің сауабы жайында. Сол мәселеде айтып, шын мәнінде біздің рыздық несебімізді Алла Тағала беретін. Алла Тағала басқа жақтан біздің немізді беріп қоятын. Енді түрлі-түрлі жағдайлар кездесіп жатады. Тағы бір телефон сұрағы бар, тыңдасақ. Мен бір әпкем телефон алатын болған автобуста. Сөйтіп, оны ұрлатып алып, енді сот болып жатыр, сотта оны ұстап алып камераға автобустарды ұстап алып. Енді соң соттан келіп жатыр, соң соттан ана адам айтып жатыр, бұрында сотталған адам екен ол. Жіберіп жатсам, мен сізге ақшаны төлей саламын деп жатыр, соң бүтінгерлікке келген дұрыста әлде оны соттың несіне қалдырған жақсы ма? Жақсы, рахмет. Жақсы, сұрағыңыз түсінікті. Келесі сұрақ, тыңдап отырмыз. Саламатсыздар ма? Менің есімім Айнұр болады, Жамбыл облысынан. Мен бүгінгі тақырыпқа байланысты бір сұрақ қойғым келеді. Мен анам туған сіңілісімен араздасып қалғанына 3 жылдай уақыт болды. Екеуі бір-бірінің балалары үшін ұрсып қалады. Бірақ сол 3 жыл бұрын анам ол кісіден кешірім сұраған сіңілісінен, екеуміз араласайық, мұқтайық болды деп. Бірақ одан кейін ол кісі мамамен араласқысы келмей, екеуі жаңағы 3 жыл өтіп кетті. Мен мамаға, анам айттым да, сіз ол кісіден барып кешірім сұраңыз, сауап аласыз деп айтсам, анам айтады, мен одан кешірім сұрағам, ол өзі менімен араласқысы келмейді ғой дейді. Мен өзіме анам сұрақ қойыпты, енді мен ары қарай не істеймін, өзі араласқысы келмесе не істеймін енді дейді. Бұл жағдайда қалай жасауға болады? Жақсы, рахмет сізге. Екеуін татуластыратын адамдар да жоқты. Рахмет, өте жақсы сұрақ. Сіздерге ертерек татуласып кетуге жазсын деп тілейміз. Жаңа бірінші сұраққа байланысты жанділдаға сіз жауап бергеніңіз дұрыс шығар. Телефонды жаңағы әпкем деді ғой деймін, ұрлатып алған автобуста. Автобуста сол кісіні камера арқылы тауып алып сотқа берген. Сот болып, мен соттылайын деп жатыр, бірақ жаңағы ұрлаған кісі айтады дейді, мен енді сол ақшасын берсем, өтемін жасасам, мен сотталып кетпесем деген сияқты. Негізі медиация заңы бойынша медиация рәсімі жүргізіледі барлық жағдайда. Жүргізілмейтін жағдай заңда қарастырылған, медиация заңында ол, егер тараптардың бірі мемлекеттік орган болса, жүргізілмейді медиация. Және сыбайластық жемқорлық қылмыс іс болса, медиация рәсімі жүргізілмейді. Сосын тараптардың бірі сотпен мүмкіншілігі шектеулі деп анықталған тұлға болса, жүргізілмейді. Жаңағы екі жағдайда медиация жүргізіледі. Соның бірі жаңағы сот, неге ұялы телефонға байланысты.
Ол жерде медиатор араласа алады. Медиатордың көмегімен тараптар өздерінің жаңағы нетіп жүрген өздерінің араласып жүрген жағдайға, қылмыстық жайтқа байланысты өзара келісе алады. Сосын егер сол жаңағы ұялы телефонның несі қожайыны жаңағы әпшем деп отыр ғой, сол кісі сотқа сотты тоқтату туралы арыз берсе, қылмыстық қудалау тоқтату, қылмыстық істі қысқарту деген арыз берсе, онда сот жан жақты қарап оны да қанағаттандыруы мүмкін. Яғни медиацияның арқасында жаңағы айтылған тұлға ол өзінің несін жаңағы құнын төлеп, тағы кешірім сұрап, сосын сотталмай қалуға мүмкіншілігі өте бар. Сот арызын қанағаттандырған жағдайда ғана ол кісілер медиатордың көмегіне жүгіне алады ғой, дұрыс па? Жоқ, соттың арызын қанағаттандыру ол екінші не? Екінші ол по окончании біткенге екінші сатысы. Бірінші сатысы медиатордың көмегімен өзара құпиялық түрде екеуі өзара өздерінің нелерін жаңағы реттей алады. Екінші сұраққа байланысты жаңағы анам туған жаңа сіңлісімен араздасып 3 жыл болды, ат құйрығын кесіскен дейді ғой қазақта, солай болып жатыр. Ол қалай деп енді бұған бұл Ержан, бұл жерде негізінде осы көп халық негізі имамды пайдаланған дұрысырақ бұндай орында да. Егер қашанда осындай бізге келетін болса, біз оларға көмектесе аламыз. Бірге барып араны татуластыру үшін айтатын сөзімізді, уәжімізді айтып, араны татуластыру жол іздеуге көп мүмкіншілік жасай аламыз. Өйткені бұл өмірімізде де көп болып жатады. Өйткені кейбір достардың арасындағы араз болған жағдайда біздер барып соларды татуластырған кездеріміз болған. Өмірден бір мысал айтсақ, бір мешітімізде екі дос болған, бір біріне өте жақын дос. Бір уақытта ортадағы бір ақша, негізі ол бір айтады, мынау алдыр еді, анау алмады, мен алған жоқпын дейді. Ал шын мәнінде оны басқа біреу алған болуы мүмкін. Бірақ сол нәрсе екеуінің арасында мүлдем жаңа екеуі бір бірінің арасын алыстатып жібереді. Оны біз білгеннен кейін өз жамағат арқылы білдік. Сосын бірінші мына жігітке барып сөйлесіп, ол сен туралы ана кісі мынандай пікірде, ана жігітке барып екеуінің арасын татуластырып, қазіргі уақытта қазір екеуі сондай дос. Қазіргі уақытта сол бұрынғы істеріне қазір өкінеді. Имамдар бітімгердің рөлін атқарды ғой, жақсы атқарып тұр ғой. Сол себепті біз ондай жерде егер қандай бір отбасында осы нәрселер болып жатса, келсе біз дайынбыз жаңағыдай. Өте жақсы. Аға, көптеген сұрақ қойылып жатыр ғой. Имамдарды кез келген мешіттен таба алады. Жаңағыдай жағдай болған кезде ақыл сұрай алады, кеңес сұрай алады, имамдарымыз беріп жатыр. Медиаторларды қайдан табамыз? Медиаторларды, медиатордың екі бірдей тұлғасы бар. Қазақстан заңына байланысты, медиация туралы заңына байланысты. Біреуі кәсіпқой, біреуі кәсіпқой емес. Кәсіпқой медиатор ол жеке тұлға. Олар үкімет емес ұйымдарында реестрде тұрады. Үкімет емес ұйымдардың көбісінің, жаңа айтып кеткен 60 шақты ұйымдардың көбісінің сайттары бар. Сол веб-сайттар арқылы таба алады. Сосын соттарда сол сайттардың, әр соттың сайтында сол сайттардың, сол медиатордың тізімдері тұр. Солар арқылы, тек қана интернет арқылы, жүйе арқылы таба алады. Келесі телефон сұрағынан кейін әңгімемізді ары қарай жалғастырсақ, рұқсат болса қосайық. Тыңдап отырмыз, кеш жарық. Мен сізге Алматы қаласынан хабарласып тұрған едім. Менде мынандай мәселе еді. Менде шеткен бір ағам бар еді. Әке шешем қайтыс болып кеткен еді. Әке шешемнен қалған үйді, мұрадан қалған үйді еш біз шеше алмай жатырмыз. Мен ол үйде мен тұрған жоқпын. Мен Астанада жұмыс істеген уақытымда ол үйдегі әке шешемнің заттарын бәрін ұрлап кеткен. Бірақ қазір ағам да әпкелерім де ол үйді бермейміз, ол бізді бәріміздің үйіміз дейді. Олардың барлықтарының семьялары бар, барлықтарының үйлері бар. Бірақ ол үйді маған олар жазбай, мен атыма аудара алмаймын, мен ол үйде тұра алмаймын. Мен осы мәселені шеше алмай жатырмын. Мен өзім намаз оқимын, 5 уақыт, соның үшін намаз оқығаннан кейін мен алладан қорқып, ол сотқа жүгінген жоқпын. Бірақ ол мәселені біз еш шеше алмай жатырмыз. Сол мәселені қалай біз шешсек болады, қалай оның жолы болады? Бірақ қалған әпкелерімнің, ағамның барлықтарының өзінің семьяларының өзінің үйлері бар. Мен ең соңғы. Жақсы, Алла разы болсын сізге. Өте жақсы сұрақ. Енді жанділдаға. Бұл жерде де сол тұрған мекенінен медиаторды тауып, өзіне неден таңдап алып, медиатор таңдап алынады. Өз тұлға жаңа осы қоңырау соғып отқан. Сол медиатордың көмегімен өзінің ойын, жаңа ағамыз айтпақшы, ана жаққа жібере алады.
ол жақ медиатормен сөйлесуіне көптеген шанс бар. Себебі медиатор ол бейтарап үшінші тұлға. Ол даудың ішінде жоқ. Ол тараптарды туыс емес, таныс емес, туыс емес, тағы. Бейтарап болғандықтан кейін кез келген дауда жүрген тұлға бейтарап басқа кісімен спокойно дейді ғой, жайлап сөйлесе алады. Ал егер дауда жүргенде кездессе, айқайласып кетуі мүмкін, төбелесіп кетуі мүмкін, жаға жыртысады ғой. Сондықтан медиатордың бір жұмысының бір жақсы жағы осы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, сендердің нәпіл ұстаған оразаларынан да, сендердің жаңағы нәпіл оқыған намаздарынан да, сендердің жаңағы садақаларынан да артық нәрсені айтайын ба сендерге дейді. Алла тағала разы, оның елшісі разы болатын жол. Ол не нәрсе деген кезде, адамдардың арасын бітімгершілікке, олардың арасын жарастыруға шақыру дейді. Әрбір адам жауапкершілік алады. Бұған әрбір адам өз отбасында сол нәрсені шеше алатындай мүмкіншілігі бар болатын болса, ол соған қарай ұмтылу керек. Өйткені біз өзіміздің қай жақта екенімізді көрсете білуіміз керек. Өйткені адамдардың арасын араздастыру, адамдардың арасын дұшпандық салу бұл шайтанның ісі. Дұрыс. Ал біз кім жақта болуымызды өзіміз көрсетуіміз керек. Қайсымыздың мүмкіншілігіміз бар, оны тек қана жаңағы осы имамдар шешсін, не болмаса осы жаңағы ағалар, медиациядағы ағаларымыз шешсін деп емес. Әр қоғамдағы шығып өзі мүмкіншілік сол жерде сөзі өтетін адам болатын болса, өз ағайын туыстың арасында болсын, қоғам ортасында, не өз араларындағы жаңағы өз ортасында сондай мүмкіншілік бар кісі болатын болса, оны шешуге ұмтылу керек. Аға, медиаторлардың шеше алмайтын бір даулар болды ма? Өз басыңызда? Негізі практика көрсетеді. Негізі адамдар бөлінеді, адамдардың тұлғалардың түрлері бар. Кейбір тұлғалар өмір бақи демей ақ қояйын, көп уақытта жаңағы дау іздеп жүреді. Бір дау бітсе екінші дау болады. Бір дау тоқталса екінші тағы біреуге барып арыз жазады. Тағы ондай тұлғалар бар. Оның басында әрқайсысының әртүрліміз ғой. Ондай тұлғалар бар. Конфликтогендік тұлғалар деп атаймыз біз ондайларды. Сондай жағдайларда реттеу өте қиын. Шешілмейді дейсіз ғой. Иә. Ержан, жалпы статистикаға қарап отыратын болсақ, елімізде ажырасу көрсеткіші өте жоғары. Алаңдайтындай жағдай болып жатыр. Бір жылда пәленбай мың адам жанұя үйренеді да, бір жылға жетпей соның жартысынан жуығы ажырасып кетуі мүмкін. Сондай статистикаларды көріп кейде жан түршігерлік жағдай кездестіреміз. Жалпы осы ажырасуға да белгілі бір себеп, осы бітімгершіліктің әлсіздігі себеп болуы мүмкін бе, қалай ойлайсыз? Бітімгершіліктің емес, біз осы үйлену жолында бірінші үйленудің әуелгі шарттарын орындамай жатқандықтан. Бізде көп жағдайда мысалы ажырасуға келіп жатқан нәрселердің бәрін қарайтын болсақ, шынайы танымағандықтан болады бір бірін. Біз үйленіп жатқан кезде тек қана жақсы тараптарымыз ғана көрсетеміз де, кемшілік тараптарымызды жасырып қоямыз. Бұрынғы уақытта қазақ қызын беріп жатса айтатын, ертең бетіме келіп айтушы болма, менің қызымның осындай кемшіліктері бар, осындай нұқсандар бар, ертең айтпады деме деген сияқты сөзді қазіргі уақытта біз айтпағандықтан. Не болмаса мен алған кезде ондай емес еді, маған бұл нәрсесін айтпаған екен, мынандай жағдайлар бар екен деген сияқты нәрселер кездесіп жатады. Біз негізі үйленген кезде де біз барлық нәрсе, кемшілігіміз бар ма, жақсылық жағымыз бар, барлығын айтуымыз керек. Менде осындай осындай сипаттар бар, менде осындай осындай өмірімде кемшіліктер бар, менің осындай бала күнімнен ауырған осындай ауруым бар, ертең үйленіп жатқан кейіннен жаңағы кеш болып қалмасын деген нәрсе. Екінші, бітімгершіліктің көп жағдайда пайдасы көп тиіп жатады, ерлі зайыптылардың арасын татуластырда көп алдымызға келіп жатады. Ер кісінің ақысы, ер кісінің кейбір міндеттері өтелмегендіктен, әйел кісі өзінің мойнындағы міндеттерін өтелмегендіктен көп жағдайда ұрыс керіс болып жатады. Жалпы сол ұрыс керіс болған кезде араға түсетін арағайындар, жаңа бітімгершілер болмаса да, ол екі жас былайша айтқанда сол медиацияға жетпей ажырасып кетуі де мүмкін ғой аға. Бұл өте қауіпті нәрсе ғой. Яғни көптеген азаматтар елімізде осы имамдардың кез келген сұраққа жауап бере алатынын, медиаторлардың да кез келген дауды шеше алатынын әлі жете түсінбей жатқан сияқты. Сол үшін отбасы ошақ қасының мәселесінен әлі де ажырай алмай соның өзінің зардабында шегіп жатқан жағдайлар бар. Тағы бір телефон бар екен, рұқсат болса қоссақ. Алматы облысынан хабарласып жүрмін, сіздерге қояйын деген сұрағым. Ағам мен жеңгем ажыраспақшы еді да, жеңгемнің алдына ағам үш рет бар, бірақ та үшеуіне де ажырасамын деп отыр. Сонда біз баланы өзімізге алу, жаңа ағамның басына ала аламыз ба деген, өйткені қорқатынымыз біздің жаңағы
жеңгем ата-анасымен тұрады да, ата-анасының екеуінде де көк паспорт дейміз ғой, сондай бар. Жаңағы кішкентайымызға бізге зиян тигізіп қоя ма деген қорқыныш бар да, біз өзіміз осындай жағдайда ала аламыз ба баланы? Рахмет сұрағыңызға. Екінші сұрағым жаңағы қарапайым халыққа жаңағы бағасы тиімді болып келе ма, соны білейінші деп едім. Әлі сотпен шешкен дұрыс па бұны? Өте жақсы. Жалпы бірінші жаңағы балаға байланысты. Егер бала даудың ішінде, келіспеушіліктің ішінде бала кәмелетке толмаған бала болған жағдайда біздің Қазақстан медиация заңына байланысты педагог психологтың қатысуы міндетті. Сосын жаңағы орган опеки дейді әкімдіктегі, соның өкілі қатысу керек мұндай жерде. Соның қатысуымен папасы мен мама, анасы мен әкесі өздері медиация барысында өздері реттей алады оны. Сосын бұл жерде бұл тікелей медиацияға келетін жағдай. Негізі бұндай бізде мен өз басым 187 медиация өткізіппін осы 2011 жылы 12 жылдан бастап, 12 жылдан бастадым практикам тәжірибемді. Сол 187 даудың бір 24 па сол есімде жоқ. Осы отбасына байланысты. Отбасы да бұл сұрақта не? Осындай даулардың барысында, осындай жағдайлардың барысында тараптар өзара келісе отыра, жаңағы кәмелетке толмаған баланың қандай мектепке барады, қандай институтқа түседі, оның жаңағы несін кім төлейді, үйлену тойын кім атқарады, тағы сондай барлық жағдайларды өзара отырып екеуі әкешесі шеше алады. Қай уақытта баласы мамасы кездесірады, қай уақытта әкесі кездесірады, өзара отырып келісіп шеше алады. Бұл жерде бала қай жақта қалады деп отырған? Оның тараптар өздері шешеді. Егер медиацияға барса, медиатордың көмегімен өздері реттейді оны. Өздері реттейді, сосын келісім дүниеге келеді. Келісімге тараптар қол қояды, медиатор өзінің мөрін басып қолын қояды. Ол заңды келісім болады. Өзінің жеңгесі жағының жаңағы әкешесінің жаңағы ойының ауытқуы деген сияқты сәл науқастары бар екен, соған алаңдап отырғанды бұл кісі. Яғни медиаторға келсе, бұл дауды оңай әрі тез шешіп бере аласыздар ғой, дұрыс па? Міндетті түрде. Сосын енді медиаторға бару қалта көтерімді ма, қол жетімді ма деп сұрап жатыр ғой, оның ақшасы қанша мысалы? Көптеген дауларда біздің медиаторлар тегін істейді, тегін жұмыс атқарады. Себебі бұл бүгінгі күні бұл 5 жасқа 6 жасқа енді толып жатқан институттан біз ештеңе сұрай алмаймыз. Бұл институт енді ғана қоғамымызға енген институт болғандықтан біз медиаторлар оны соны түсіне отыра көптеген даудамайларда біз тегін жұмыс істейміз. Медиатор қалай жан бағады сонда? Енді ол да қазір қарастырылып жатыр. Құран не кәрімде Ниса сүресінің 35-ші аятында егер де екеуінің арасының ашылуынан қауіптенсеңдер, ер жағынан бір төреші, әйел жағынан бір төреші жіберіңдер. Егер ол екеуі жарастыруды қаласа, Алла оларға көмектеседі деген екен. Ержан, яғни бұл жерде екі жақтың бітімге келуіне және мәселенің жеңіл шешілуіне екі жақтың да сол дұрыс шешілсе екен деген ниетімен ықылас тікелей әсер ететін болып тұр ғой. Ажырасуға байланысты осыны айтып өтсеңіз. Негізгі жарастыру мақсатында екі тарапта не болмаса сол жарастырушы кісі көздеген нәрсесі бірінші Аллаһтың разылығы болу керек. Өйткені бұл жарастыру үлкен бір сауап екендігі. Сол себепті жарастырушы адам бірінші орында Алланың разылығын көздеу. Алла тағала Құранда айтты: «Ла хойра фи кәсирин мин нәджуакум» дейді. Сендердің өзара жаңағы салғыласуларында ешбір хайыр жоқ дейді. «Илля мән әмара би садақатин әу мағруфин әу ислахин байнанас» дейді. Тек қана кімдегім адамдардың арасында бір садақа беру, адамдардың арасын жарастыру, оларға бір жақсылықты көздеу мақсатында болатын болса, ол басқа дейді. Және соның аржағында айтады: «Уәмән яфхал зәлика» дейді. Кімдегім осы нәрсені жасаса, ибтиға мардатилла, Алла тағаланың разылығын көздеген мақсатта жасайтын болса дейді. Біз міндетті түрде олардың сыйын берушіміз дейді Алла тағала. Сол себепті бірінші көздеген нәрсеміз Алла тағаланың разылығын көздеп істеу. Әр нәрсені жаңағы адамдардың арасын татуластырудағы екеуі бітімгершілік келудегі мақсат бірінші Алланың разылығы болу керек. Жанділ аға, мәселен қандай да бір тұрмыстық дау жанжал болсын, ол үлкен деңгейдегі дау жанжал, мүлікке байланысты, отбасына, еңбекке байланысты дау жанжалдар болсын, олар сотқа жететін болса, оның мерзімі ұзақ болуы мүмкін деп жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз. Ал медиация осы дау жанжалдарда енді көп дегенде қанша күнде шеше алады, аз дегенде қанша сағаттың ішінде шеше алады? Медиация рәсімі, менің тәжірибеме сүйенсем, бірнеше сағаттан бастап, ары кеткенде 2-3 күн, енді бір 3-4 дау болды,
5 күнге созылған. Бір ұлттық компанияда, бір үлкен компанияда, ірі компанияда Қазақстанда. Сол компанияға кәсіподақ мүшелері бар тағы. Солар арасында үлкен түсініспеушілік болған. Сол жерде медиацияны ұсынған оларға, сосын мен медиатор қылып таңдап, 5 күн жұмыс істедім. Былай жалпы алғанда, бәрін қосқан 5 күн. 5 күннің ішінде өздері өз дауларын реттеп алды. Енді барлық сұрақ шешілген жоқ, 11 сұрақ отырған күн тәртібінде. Соның 7-і реттелді. Өз қолдарымен. Соны қараңыз. Егер сол тұлғалар сотқа берсе, әрі қарай айқайласа берсе, ол көлемінен шығып кетіп тағы үлкен дауға айналып кетуі мүмкін. Уақыт алуы, сотқа берсе уақыт алады. Ал медиация рәсімінде санаулы сағаттың ішінде тараптар өздері, себебі олар даудың ішінде жүр. Әрқайсысының өзінің шығу жолдары бар. Тиімді маған керек деген жолы бар. Сол жолдарын естіп тыңдап, соны жаңа таразыға салып, теңестіріп, бітімгершілікке келтіріп, неге қағазға көшіріп, келісімге қолдарын қойдырып, өз дауларын өз қолдарымен реттеп алады. Келесі бір телекөрерменнің сауалын тыңдайық, рұқсат болса. Ассалаумалейкум, менің атым Әсет. Мен осы жақын арада бір көшеде сумка табылдым. Сол сумканың ішінде бір адамның құжаттары, үйден көлікті және біраз ақшалары бар. Енді сол адамның иесін таптым. Енді сол адамға барып мен берген кезде сол кісі маған мүмкін сен мұны ұрлап алдың деп, немесе мен деп сондай маған жала жаппау үшін мен қандай жағдай істеуім керек? Мүмкін құқық органдарына барып берейін ба, жоқ объявление бірдеңе берейін ба, қалай істесем болады? Жақсы, рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Беріп қойған ба бұл? Жоқ, әлі бермеген ғой. Бермеген. Қауіптеніп жатыр деген, берсем мүмкін бұны сен ұрладың ба деп, маған керісінше мені кінәлі қылып қоя ма деп қауіптеніп жатыр бұл кісі. Сол енді не істесем болады деп жатыр ғой енді. Медиатор жүгінсін. Медиатордың көзінше қолма қол беріледі. Медиатор ол рәсімделінеді. Еш қиындығы жоқ. Медиатор бейтарап үшінші тұлға, ол ешкімнің құқығын қорғамайды. Тек жаңағы алу беруді қағазға толтырып, құжатқа толтырып, ресми түрде бет тапсырылады. Мешіттерге көптеген жаңағы дауласушы тараптар келуі мүмкін әр кезде әрқалай. Дұрыс па? Жаңағы балаға байланысты, мүлікке байланысты. Осындай жағдайларда ақыл кеңестеріңізді бересіздер. Болашақта енді медиация туралы жақсы мағлұмат алып жатсыз ғой. Осы медиаторларға да сол дауласушы тараптарды жіберу, медиация туралы ақпарат беру ойларыңызда бар ма? Біз шын мәнінде осы уақытқа дейін осы медиация жайында көп ақпаратымыз жоқ болатын. Тіпті біз өзімізде барып сабақ алуымыз дұрыс сияқты. Өйткені көп жағдайда халықтың өзі бұл нәрседен хабарсыз. Тек қана бұл имамдар ғана емес, бүкіл халық бұл нәрседен шын мәнінде хабарсыз. Ендігі уақытта осы сіздердің осы бағдарламаңыз арқылы көп адамға бұл нәрсе белгілі болады деп ойлаймын. Сондай ақ біздер де өз тарапымыздан шеше алмайтын мәселелерімізді біз ағамызға хабарласамыз дейміз, Құдай қаласа алда. Өте жақсы. Аға, жаңа енді бұны жаңадан естіп отырық деп жатыр имам ағамыз. Жалпы көп халықтың әлде бұл медиациядан бейхабар болуы насихаттың аздығы ма екен, әлде бұл институттың жаңадан басталғандығынан ба екен, қандай себептер бар? Бұл жерде біраз осы өзіңіз айтқандай жаңағыдай насихаттың аздығы, жарнаманың аздығы тағы соның бірі бұл медиацияның құпия болуынан. Біз ешқандай дауға қатысушылардан интервью алып дейді ғой, жаңа сұхбат алып оны телевизияға бере алмаймыз. Себебі ол рәсім толығымен құпия. Ол тараптың аты да айтылмау керек, не болғаны да айтылмау керек, қалай келісімге келгендігі туралы айтылмау керек, құпия өткізіледі. Ол құпиялық бұзған үшін біз де жауапкершілікке тартыламыз, тараптар да бұзса жауапкершілікке тартылады. Онда жағдай болған жоқ әлі, төтету өмірімізде әлі. Айтайын дегенім, сосын осы медиацияның тағы бір артықшылық жағына келейін. Осы медиация 50-60-70 жыл жүріп жатқан елдерде, батыс елдерінде медиацияға қатысқан дауласушылардың 93% сотқа деген жолды ұмытады екен. Қандай тамаша, өзімнің сұрағымды өз қолыммен шешіп алдым. Бірнеше сағаттың ішінде. Уақытым кеткен жоқ, қаражатым кеткен жоқ, қорғаушы уақытым кеткен жоқ. Өзім өз қолымды өз сұрағым шешіп алдым. Сондықтан да бір рет медиация рәсімінде өткен тұлғалар, екінші сондай сұрақ пайда болған кезде міндетті түрде медиатор іздеп, медиатор тауып алып. Жақсы. Осы имамдарымыздың да айтатын көп сөзі бар, осы көп айтатын уағызы бар, сонда айтады, осы ашуланып тұрған кезде негізі шешім шығармау керек дейді.
Сонда яғни олар дауласқан кезде ашуланып тұрады, ал медиацияға барғанда кішкене саябырсып, бір-бірін түсініп, жақсы шешімге келсе, ол барлық тарап үшін жақсы ғой. Тағы бір телефон бар. Кеш жарық тыңдап отырмыз. Осыдан бір 4 ай бұрын менің көршім хабарласқан еді маған. Қара қаласында деп түсінтеге келіскенбіз, бірақ ақшасын ақшасын өшіге кетеді. Ақшасы жоқ деп маған бөліп бөлмесең болады деп. Сонымен 10 теңгемен оған зарядка беріп қойдым. 2-3 айдан кейін маған звондап, қара қаласын болдың ба, алмайтын деп. Сосын мен оған так, возможно, был мне этот гараж, где сата, мусор, сата, вид, клинчик, то что пин. Я раньше сата, мусор, то приехал, то не гимал, хай, то мне гараж сата, ну, уже голове сто раз все чили. Сложно мне, да, дикий твой схавал нас, по нашему полную сумму от херекты, мне эти фалы перемы, ну, вообще полностью. Я говорю, возможно, был сабирим, был мусор, сата, вид, уже не барса, клинчик, дикий. Был сата, им, уже голове, ну, а наша, как ходить, то, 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 Сосын ерте есе келіп маған қолын ұсынманы береді, болмасын мен қаражын тартып аламын дейді. Сол мәселенің дауды қалай шешсек. Жақсы рахмет. Өте жақсы сұрақ. Сол жаңағы айтылған нетілген кезде басынан бастап кез келген жаңағы хабарласқан уақытында тағы медиатордың көмегімен сол келісімді рәсімделсе, ол келісім болып қалады өзара. Ол құжат. Ол ресми түрде рәсімделген құжат өзара тараптардың. Ал ауызша болса. Егер бұзылған жағдайда тарап өзінің жаңағы екінші тараптың бұзғандығын туралы екі ауыз арыз жазып сотқа қысқартылған түрде сот қарайды 10 күннің ішінде 15 күннің ішінде. Сөйтіп шешімін шығарып береді де ананы міндеттейді екінші тарап бұзған тарапты. Ондай да несі бар. Сол айтайын дегенім, бұл жерде де көп деген жағдайда медиатордың көмегімен әп-әдемі өз сұрақтарын реттеп алуға болады. Бұл жерде қарапайым келісім өзара. Қолхат жазып берін дейді тағы. Ол қолхат. Ал егер ол медиациямен рәсімделсе, құжат дүниеге пайда болады. Үшінші тарап, бейтарап тұлғаның көзінше толтырылған міндеттемелер. Мен осынша уақытта беремін, осынша уақыт күте аламын. Деп анау жаңағы сатам деп осынша бағаға деп құны көрсетіледі тағы мынау ай сайын 10 мың теңге беріп тұрамын деп өзінің міндеттемесі егер бір тарап бұзған жағдайда уже екінші тарап сотқа жүгініп өз несін жаңағы міндеттеуге несін өзінің міндеттемесін орындауға сот арқылы өзінің несін алады соттан орындау қағазын алады аға медиаторлар тек заңгерлер бола ма әлде кез келген азамат медиатор болуы мүмкін бе Мәселен, мен немесе мынау имам ағамыз медиаторлықты оқи аламыз ба? Негізі, екі медиатордың екі бірдей түрі бар тұлғасы. Бірінші кәсіби, екінші кәсіпқой емес. Кәсіби медиаторға міндетті түрде жоғарғы білім болу керек, 25 жасқа толған тұлға болу керек. Сосын арнайы оқу орындарынан біздің үйіміз сықылды. Оқу орындарынан 48 мемлекет бекіткен, үкімет бекіткен 48 сағаттық форматта сабақ жүргізіледі, ол 5 күнге біз 5 күнге созамыз. Сол 5 күндік форматында білім алады медиаторлық, сосын сертификат алып, ресми түрде жұмыс істей алады. Алайда шетелде кейбір елдерде 800-600 сағат дайындайды, университет бітіреді медиатор болу үшін. Себебі десең, бұл бөлек кәсіп. Бұл соттың несі емес, бұл заңгердің қызметі емес, бұл психологтың қызметі емес, бұл медиатордың қызметі. Бітімгершіліктің қызметі. Біз де соған келе жатырмыз ғой болашақта. Бұл кәсіп болғандықтан. Уақытымыз азайып, санаулы минуттар қалды. Ержан, өзіңіз енді 90 ауыз сөзің топтай түйінін айтсаңыздар. Ержан, осы медиация институтының бітімгершіліктің бізге дәл қазір керектігі қанша? Оған әрқайсымыз қалай атсалысуымыз керек? Қысқаша ғана, бір ауыз сөзбен. Қоғам шын мәнінде осы бітімгершілікке мұқтаж. Сол себепті бұның алдағы уақытта елге хабардар болып, көп мәселе шешіледі деп ойлаймын, Құдай қаласа. Сол айтарым. Жалпы кеңес пішкен тон келте болмас дейсіз. Дұрыс айтасыз, иә. Кеңескен дұрыс, ақылдасқан дұрыс. Сол ашудың буымен сотқа дейін жетіп, ертең күні бармақты істеп отыру кімге қажет? Аға, осы медиацияның болашағына Болашағы туралы бір-екі ауыз сөз айтып, хабарды қорытсаңыз. Біз негізі осы медиацияның болашағы демекші, мынау ең алғаш медиация туралы мемлекет тілінде шығарылған кітабымыз Нұрлан Ермбетов мырза, тағы көптеген азаматшаларымыз бар осының ішінде, соның ішінде мен де бармын. Бақыт Жұмақаева, Жанар Үспекова деген азаматшалар, дос көшім. Ендігі басқа қойған мақсатымыз осы
Бүгін түске шейін мына елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру тақырыбына әкімнің кездесуінде болдық. Әкіммен кездесуде Байбек мырзамен. Сол жерде бұл жаңа жаңғырту болғандықтан бұл жерде нақты көрсетілген. Көптеген нелердің іс-шараларымен бірге еліміздің қазақ тілінде латын әліпбиіне көшуді қарастырылған. Енді біздің мақсатымыз келесі осы сарапшылар ретіндегі мақсатымыз медиатор Қазақстан медиаторы қандай болу керек? Ол 25 жасқа толған болу керек, 30 жасқа толған болу керек па? Ол салт-дәстүрді білу керек па? Ол дін жағынан хабардар болу керек па? Тағы. Сол бізді қазір толғандыратын мәселе. Жан-жақты болу керек. Жан-жақты болу, иә. Біздің өзіміздің неміз, бет-әлпетіміз болу керек медиатор Қазақстан болғандықтан. Шетелден, иә, кейбір нелерін ол шетелден алып атырмыз, иә. Алайда өзіміздің медиаторлық пішініміз болу керек. Жақсы. Деп ойлаймын. Сол туралы, сол ойландыратын сұрақтардың бірі. Жақсы, көп рахмет дейміз. Мынау кезінде Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би және басқа да билердің осы екі ауыз сөзбен шешкен үлкен дауларын сол жүгі бүгінгі медиацияның мойнына жүктеліп тұр ғой. Алла істеріңізге береке берсін дейміз. Хабарға келіп, тұшымды ойды ортаға салғандарыңызға Алла разы болсын. Құрметті телекөрермендер, бүгін бізде хабарда қонақта болған Алматы қаласы Әскери Ата мешітінің бас имамы Ержан Назарбек және Қазақстан медиаторлар қауымдастығының бас директоры, жаттықтырушы медиатор Жанділда Ажығалиұлы. Бақыт қайда барасың деген сұрағында Қабылиса бабамыздың өлеңінде ынтымағы жарасқан елге барамын деген. Қазақта тату үйдің тамағы тәтті деген жақсы сөз бар. Орыс керістен бойымызды аулақ ұстап, егер де түсінбеушілік туындаған жағдайда медиаторға немесе өзіміздің имамдарға жүгінетін болсақ, сол дау жанжалдарымыз әп-сәтте-ақ шешіле қалатыны анық. Еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын.